Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı bağırlar, biz Şeyh Haytham Sarhan'ın Şeyhül İslam Muhammed Ad-Damimi'nin 4 erişi joldağına jasağın şarkın odan ırı oğudu, odan paydalar aludu jalgastıramız. Содан кейін Шейх Хайтам шапағат және дәнекерлік мәселесіне өтеді. Әрі ол шафаа шафа, яғни өтір сөзінің қарама қарсынан туындайтын есім және ол жұп дегенді білдіреді. Яғни әш-шафа деген араб тілінде жұп дегенді білдіреді. Яғни шафа ол әлде бір нәрсені басқа нәрсеге қосып, оны жұп ету. Яғни тақ нәрсені жұп ету дегенді білдіреді дейді. Шариғатта шафа бұл әлде біреу үшін басқа біреудің алдында ол үшін пайда алуда немесе оған төніп жатқан әлде бір жамандықты қайтаруда дәнекер болу дегенді білдіреді. Мысалы, дейді шейх, бір жас жігіт үйленгісі келеді дейді. Оның көздеп қойған қыз бар дейді. Әрі сол қыздың әкесі уәли бар дейді. Сонда әлгі жас жігіт сол қыздың әкесімен жақсы қарым-қатынаста болған танысын шақырып, өзімен сол қыздың әкесінің алдында дәнекер болып, сол қыздың қолын сұрауға барады дейді. Осы жағдайда не болып жатыр? Оның таныс кісісі оған құда түсуде дәнекер болып жатыр. Бір адам бар еді. Тағы бір адам қосылды. Олар екеу болды. Яғни жігіттің өзі тақ. Оған қосылған дәнекер оны жұп етті. Ол әлгі жігітке игілікке қол жеткізуге көмектесті. Дәнекер болды. Немесе басқа бір мысал. Адам басқа адамға қатысты бір жамандық жасап қойды. Әрі сол адам басқа адамның кешіріміне ие болу үшін және сол адамның кешірімін алу үшін әлде бір танысын және ол кісінің танысын ортасында дәнекер болуды сұрап алып барады. Әрі әлгі кісі әлгі адамның алдында міне осы оған қатысты бір жамандық жасап қойған адамды кешірім сұрайтын оның алдындағы шапағатшы болады, яғни дәнекер болады. Бұл жағдайдағы дәнекерлік бұл жамандықты тойтаруға бағытталған дәнекерлік. Сонымен әш-шафаа шапағат бұл әлде біреудің алдында басқа біреу үшін не игілікке қол жеткізуге, не одан жамандықты тойтаруға дәнекер болу ролі. Дәнекерліктің, шапағаттың бірнеше түрлері бар. Біріншісі, адамдардың мүмкіндігінде, яғни адамдардың шамасы жететін істерде, адамдардың арасында болып жатқан қарым-қатынастарда, мысалы, әлгі жігіттің қыздың әкесіне оған өзінің қызын тұрмысқа беруін сұрағанда, немесе әлде бір күш пен ықпал иесінің алдына басқа адамнан оған болуы мүмкін болған зиянды тойтару үшін дәнекер болып бару. Бұл адамдардың арасындағы істер
Адамдардың шамасы жететін істер. Әрі бұндай шапағат төрт шарттың орындалған кезінде рұқсат етіледі. Біріншісі, дәнекер болуды сұрап жатқан адам, яғни дәнекер болушы адам, ол тірі болуы керек. Екіншісі, ол осы жерде бар болуы керек. Үшіншісі, оның дәнекерлік жасауға, шапағат жасауға шамасы болуы керек, мүмкіндігі болуы керек. Төртіншісі, одан дәнекерлікті талап етіп жатқан адам, оның тек қана себеп екендігін, ал барлық нәрсе аса жоғары Аллаһтың қолында екендігіне сену керек. Жоғарыда аталып кеткен үйленетін жігіттің мысалында, ол үшін қыздың әкесінің алдында дәнекер болатын тірі таныс адам бар. Және оны әкесінің алдында дәнекер болуға өтініш айтылады. Бұл бірінші шарт. Екіншісі, үйленгісі келген жігіт өзінің танысына, яғни дәнекер болатын адамға тікелей жолығады. Бұны телефон арқылы да істесе болады. Әрі бұл екінші шарт, яғни ол осында бар. Үшіншісі, әлгі дәнекер болушы кісі, ол қыздың әкесімен сөйлесуге мүмкіндігі бар. Яғни осыған оның шамасы жетеді. Ол мылқау емес. Немесе төсек тартып қалған ауру емес. Бұл үшінші шарт. Әрі үйленгісі келген әлгі жігіт, ол әлгі дәнекер болатын оның танысы, ол тек қана себеп. Ал нәтиже Аллах қаласа ғана болатындығын біледі және осыған айқын сенеді. Бұл төртінші шарт. Ал енді дәнекерліктің, шапағат жасаудың шарттарына тура келмейтін, қайшы келетін мысалдар. Мысалы, адам қабірге барып, сол жерде жатқан өлі адамға, тірі емес, сол адамнан ол басқа біреудің алдында дәнекер болуын, шапағатшы болуын сұрайды. Осылай істеуге болады ма? Жоқ. Бұдан қалса, бұл ширк, Аллаһқа серік қосу болып табылады. Егер адам әлде бір елде отырып, және сол жерде жоқ, және онымен байланыс та жоқ, телефон немесе басқа да жүйелер арқылы, басқа елде отырған салиқалы адамға, немесе ғалымға, уа уәли, әлгі қыздың әкесінің алдында мен үшін шапағатшы дәнекер бол деп айтады. Осылай істеуге болады ма? Әрине жоқ. Әрі бұл да ширк болады. Егер соқыр, немесе саңырау, немесе мылқау еш нәрсені түсінбейтін адамға басқа біреудің алдында шапағатшы бол деп өтініш айтылса, бұл шапағат болады ма? Дәнекерлік болады ма? Бұл ширк емес. Бұл ақымақтық болады. Немесе адам, дәнекер болушы адамның тек қана себебі емес, бұдан да үлкен нәрсе деп сенсе, онда бұл да ширктің бір түрі болады.
Демек, бұның барлығы адамдардың шамасы жететін істердегі шапағаттың түрлері.